әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз дәл қазір Алматы қаласындамыз. Түбірі Түркістаннан шығып, әулеті кеңге жайылған 11 ұл қыз өсіріп, қарапайым шаруадан қадірлі ақсақалға айналған Тұтқабаев Түлкібай атамызбен танысатын боламыз. Берекелі шаңырақпен бірге болыңыз, ағай. Алло, ассалам алейкум. Уағалейкум ассалам. Түлкібай атаның үйі ме? Иә, дәл өзі кіріп рахмет. Ашсыз. Ассаламу алейкум. Ассалам. Жақсы қалайсыз? Жақсы, шүкір. Шүкір Аллаға. Өздеріңіз қалайсыз? Шүкір Аллаға. Ақсақал үйде ме? Ақсақал үйде жолдасыңыз бар, дәулетіңіз. Ассаламу алейкум. Алла ата, міне сіздің де шаңырағыңызға келіп, дәм беріп отқанына разы болып отырмыз. Мына қанында қазақылығы, иегінде сақалы, басында тақиясы бар. Осындай ақсақалдарды көру арман болып қалды қазір қоғамда. Дегенмен міне бар екенсіздер, нар екенсіздер, Аллаға шүкір. Естуіміз бойынша 11 ұл қызды дейді. Ол кісілерге де Алла ғұмыр берсін. Қанша немере шөбере болды енді қазір? Құда қаласа 11 бала шағам бар, 35 немерем бар, 3 шөберем бар. Алла ғұмырларыңыз. Алла өмір берсін. 80 кеп селкілдеп отқан жағдайымыз бар. Бала шағам менің жолын берсін, өнсін, өнсін. Құдай қаласа. Иә, біздің айтатынымыз сол. Иә, енді бұндай батаңызға лайық тірлік жасап жатыр ма ол қыздарыңыз? Көрсетіп жатыр ма? Аяқ қолымды жерге тигізбейді, кеп қасақ. Енді адамда арман таусылмайды дейді ғой, сізде не арман бар алдағысы? Ешқандай арман жоқ, осы бала шағам өні өсіп, менің жолымды берсе болды. Менде арман жоқ. Құдайдың берген немере шөберелерін көрдім. Рахмет Аллан, көрсеткені шүкір. Енді екі дүние абырой қызмаса болды бізге. Басқа Алла нәсіп қызын соны. Иә, осы абыройыңызды ақыретті де жалғастырып қаласа. Ақыретті сол осы абыройыңызбен жүрсек болды. Уай қаласа. Енді апамыз қалай, біздің Қалжан апамыз? Ой, онда жақсы 60 жыл болды қосылғанымызға. Сен мен деп сөйлескен жоқ, өндік өстік. Бір-бірімді сыйластық. Сөйтіп дәуір сүрттік шырағым. Беттен қаққан емес. Жоқ, ұрыспағансыздар. Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Ұрысақ түнде пінде ұрысамыз, күндіз ұрыспаймыз. Күндіз көрсетпейміз. Жоқ, көрсетпейміз. Бала шаға шошып кетпесін деп. Осы балаларын біздің ұрысқанымыз не қылды. Көрген жоқ. Біздің сияқты түнде сықырлайды десеңші. Түнде сықырлайды. Бәрекелді. Енді осы ұлдан көрген келіндеріңіз, қыздарыңыздан көрген күйеулеріңіз өзіңіздің ойдағаныңыздай болды. Бәрі ойдағыдай, бәрі. Құдайдың берген соларын жамашын көрсетпесін деп тілеп отырмын. Біздің мақсат осы шаңырақтың берекесі не де екен, берекесі не де екен білуді. Сіздің шаңырағыңыздың берекесі не де ойлайсыз? Ынтымақ. Бірлік ынтымақ. Ынтымақ. Алматыға келсек, аяқ қолымыз жерге тигізбейді. Күтіп алады, күтіп шығарып салады. Біздікі сол. Қыдыру десеңші. Қыдыру. Үйде бала бар, келін бар. Әр кім өз тірлігі өзімен тірлігін істеп отыр. Әр кім өз бала шағасын баққысын қақсын. Біз міндеттен құтылуға келсе, немерелер бой жетті, қыздар бала ер жетті, солар демесе өз қарызынан құтылдым мен. Бір Алла. Алла енді жаңағы немере аман болсын, шөбере аман болсын деген армандарыңызды орындасын дейміз.
тақияңыздың астынан бақ кетпесін Құдай қаласа. Енді бір кейінгі жас отбасыларға, бүгін үйленіп жатқан жігіттер болуы мүмкін, тұрмыс құрып жатқан қыздар болуы мүмкін, өз отбасыңыздан оларға үйретеріңіз бар ма? Мысалы, біздің үлгімізді ал дейміз оларға, ең қысқасы. Біз қалай жүрміз солай. Ынтымақтыңдар, өңдер, өсіңдер, ендігі ұрпақ жалғастырасын сендер дедім мен оларға. Ынтымақтыңдар, жолдастарыңмен деп. Сен де бір, сіз де бір, бір ауыздан шығатын сөз ғой. Бір-біріңді бес күн жалғанда сіз бізді өніп өсіріңдер деймін мен балаларыма. Біз оқымай ғой өстік, біз соғысында болдық. Нанға қарнымыз тойған жоқ, ол оқы бет аулақ. Оның балаларын балаларына көрсетпесін біздің көргеніміз жас ағымызда. Қиыншылық болды ғой ол оқта. Енді шүкір мына Қазақстан әден мемлекет, еркін өзіңді істесең қарның тойады, істемек көшеде жүрсең қарның ашады. Ол үшін оқыңдар деп мен балаларым бәрі сөйтіп үйреттім ғой. Шүкір Құдайдың мен балаларым бәрін деп ұлығым ба. Қазіргі заман енді оқитын заман ғой. Сіздердің кездеріңізде еңбек болды, мал болды. Мектеп десе мектеп жоқ қой. Ашаршылық, соғыс уағында оны көрсеткізбесін, оны қиыншылығын. Өстік, өндік дегенде кейін. Қазір не деген заман? Қазір заман. Істесең аласың. Көлеңкеде жатып не бар? Тірлік істеу керек деген сау болса. Таңғаламыз енді, сол кезде бір қиын замандарда, әр отбасыларда бір 10-11 баладан, қазір енді бейбітшілік заманда әрбесін. Ой, бейбітші. Құдай қаласа енді ұрпақтарыңыз көбейсін. Иә, көбейсін. Мына 35-36 немерем бар деп жатырсыз. Құдайдың бергені. Сол көзіңіз тіріде 100-ге толықсын Құдай қаласа. Алла нәсіп етті енді. Екіден абырой қылмасын. Құдай қаласа. Екіден абырой қылмаса болды. Жақсы ата әңгімеңізге Алла разы болсын. Кейінгі жастар бізден үлгі алсын дедіңіз ғой енді. Біздің апамыздан сұрайықшы. Апа, атамызға қалай жолықтыңыз? Шақсайын атайын. Сол қазақ заманының уақытысы. Оқуды бітірдік 7-ші класс. Семья жағдайына қарағанда оқи алмай қалдық. Бір ағам мен екеуміз болдық. Шешім жаңағы еңбек құлдық орнын наградымен оқыпты. Москваға истапқа көрмеуге барған. Сол шешемді жеке қалдырмайын деп өзім қасында болып қалдым. Сөйтіп жүріп осы кісі жаңағы кездесті ғой енді, көріп барды. Жеке жүргеннің өзі қиындау ғой, жаңа нағашыларым болды. Сол кісілер айтты енді, балам, бір шешең, бір ағаң өзің біз жақта бол деп осы жаққа сол кісілер тартты. Солардың айтуыменен жаңа пата қызың жаман болады дегендей әңгіме болды өз уақыттарда. Барып құда түсіп сырға салып, солай алды. Сосын менің ең айтқаным періште әумін дейді екен жақсы сөзге, жаман сөзге. Қанша адам айтқанда соған ешқайсына мойнымды бұрмады. Нағашым айтқасын айттым, онда арақ ішпейтін, шылым тартпайтын осы сыр бойының мал бақсада осы жігітке барайын дедім сөздің ашығы. Иә, сөйтіп осы кісімен кездестік 2008 жылы ауыс айында той қылып жасап. Жігіттің дүниесіне қарайтын, байлығына қарайтын қыздарға әжептәуір үлгі екен. Иә, ол мал бақты ма, ол кітап болды ма деген жоқпын жаңағы. Сөйтсем жаңағы бұл кісі жаңағы ақ плащы бар, үстінде аяғында етегі бар. Ауылымызда жаңбыр жауып тұр ма, неге етік киіп келдіңіз дедім жаңағы. Мені бірінші көріп болған кейін екінші алуға жұрттар анау мынау әңгіме айтты ғой. Жоқ, біз көліктің үстінде жүреміз ғой, сосын етік киеміз деді. Бір қоныста отқанымызға жаңағы пәлен жыл болды ғой далада. Жаңағы ата сыйласаң алдыңа келер деген, келін болып түскеннен кейін бір апта, екі аптадан кейін атамыз айтты. Атам менен болды. Шырағым деді, саған айтатын бір сөзім бар, соны тілімді алсаң қабылдайын, айтам деді. Сосын айтам дедім, алам дедім. Сөйтсем әйел адам ерінің атын атамау керек деді. Соны тыңдасаң деді, тыңдайым дедім. Тыңдадым соңынан, не айтарымды білмеймін. Шақырарын қанау жақта малда жүреді, соны қалай шақырарымды білмеймін. Әйтеуімді жүріп шақырамыз, бір күндері балалы болдық. Сарғыздың папасы, Гагарының папасы, үлкен баланың атын атамаймын. Екі бала, бір қызды, үшеуін шалған, бір бізге
искеткенде жок, устатканда жок, солар өздү биздики деди. Сонун сүйтүп жүрүп үйрөнүп кеттик кой, сонун бул кыса Али Калпе 34 жашында намаз окуду. Акеси 63'ünde кайтыс болду. Сол акеси кайтыс болардан бастап намаз окуду. Сол намазы намаз. Жагы замандарыңызды билип жатırmız. Алдында билемиз го. Бирок сондай бир кыйын заманда кыйындыкка төзүдүн жагы ернин табысы аз болса айелдин мүнөзү кандай болуу керек деген сыяктуу тустарын айтсаңыз. Энди жалпы кыйындыкка калай чыдоо керек? Иә, оно энди кийим анау деп, мынау деп сен аз жетпеди деп өмүрдөн жаңагы 4 бала менен 5 бала менен ажырашып кетип аткан адамдар бар. Бар кыйындыкка чыдоо керек. Эли зайып болгосун, бири артык сөйлөсө, экинчиси жай сөйлөп кой керек. Мыналарга айтам мен. Айналайын, анау кат сөйлөп келсе сендер неме коюңдар? А сен болсоң сондай бол. Бириңди бириң кеширсең адам баласыңдар, кеширмей сен деп сендей берсеңдер, онун аржагы не болотун өздөрүң билесиңдер. Кудай аброй берсин. Онан башка эмне айтам жаным? Кыйынчылыкты көрдүк. Мен 6-5 жашарымда масап бердим. Жана мен 40-нчы жылгымын. Сонда шешем жазып жумушка кетип барганда ал жерге маган апарып, ал артын ичине таштап кетип, бийдайдын басын кесип-кесип алып дорбага салып, тәкелеринге салып, алып келем, чөйтүп эсиктен бийтип карайын. Караганда жана әжемиз болот. Үйдө әжемиз болса, үйдө эч ким жок болсо демей мактанып келем жаңагына. Көтөрүп 5 жашар кызбыз го мүмкүн. Иә. Иә. Сону кемпир жаңагы бийтип тартып, нан жасап берет. Сону көрдүк. Энди келатканда, кетип барганда кимдин кызы, Палешенин кызы, шешемиз кимсиңдер, уя деген болдук. Эмгек кылтуу награды болду. Москвага приставкага барган 53-нчү жылы сонда айтады го жаңагы Сталин кай жылы өлдү. Сонда былай айналып өттүм, битип карап өттүм деп айтатын жаңагы шешем. 88 кеп кайтыш болду шешем. Иә. Сол бизди солай тәрбиеледи. Ойдагырда сол тәрбие талбесикнин дейди го. Жел калай турса солага кыйсая берсең кете берет, бирөө айкалыса булай кыйсын. Ойдагырда сөздү кечиримди болуу керек. Көп айт, аз айт, устайтын адам болмок, бар нерсе болот. Соган кечиримди караса, балашага, үлкөннүн айтканын тыңдаса, үлкөн адам жаманчылыкка итермейт. Жакшы болду. Жалпы энди эри мүнөздүү болсо, айел төзүмдүү болсо, осындай отбасы калыпташтырууга болот го, э? Иә, болот. Кудай кааласа, алпагыңызга сонун насип этсин. Касыңызда отурган туус ба, кудагый ма? Бул кыса кудагайым болот. Менин жаңы кайнымдын келинчеги ошо кысынын неси болот. Немересиң. Немересиңси болот. Немересиңле айналып келип, кызын алып кайтадан кудагай болуп отур. Жаңы жег жет деген арттыргандай. Иә, иә. Жаңы 48 жылда болдум, келиним менен 10 жыл кийин түшкөн. Небир кисилер менен жолдош болуп, өлөңдү айтып, узун тартып, бирибиздин бирибизди кыймастан жаңы тууган немересиңизди алып отурган кыса келин. Жаңагы жакшы кайным да жакшы, келин де жакшы, баары аманчылык, аман эсен. Кудагайым медик, пенсионер. Кудагы эсимиңиз ким? Нагыйма. Канча жыл болду куда болуп жатканыңызга? Кудай кааласа, куда кудагый болгонубузга бул төкөң менен каржа менен 48 почти 50 жыл болду. Ой, 50 жылда. Үйтүп айтатын себебим менин немере сиңилим болгон. Сол киши мына төкөңүн, мына кисинин шалынын иниси бар Көшөкүң деген, Көшербай. Соган мен немересинин турмушка чыкты, сонун баарын косуп айтып аткан. Сүйтүп почти 50 жылдай жакшы билем бул кишилерди. Жакшы иманды, сондай калкка сыйлы, үлгүлү, сондай жакшы карьералар. Менин кудам да жакшы, аузуна шүкүр, көрүнүп турат. 50 жылда энди абдан тааныдыңыз го, бул кишилер менен тууштай болуп кеткен шыгарсыз. Тууштай, кадимги баурдай болуп кеттик го, жакшы кишилер. Бала чагасын баары тарбиялы, жакшы кишилер. Атамыз да айтып өттү го, жазда да этикке жүрөтүн карапайым ер мүнөзү деп. Энди биздин Калжан апамыздын мүнөзү калай? Калжан апанын мүнөзү өтө жайдар, мынау чыгып турган күндөй го, күлөт деп жүрөт өмүр бойдо. Мен бул кишинин кабак шытып, бирөөгө былай урушуп нетип атканын көрмөдүм чынымды айтсам. Айтор кайда көрсөк кушактасып күлүп кездешкенде де бири бирибизди кыймай ажырашып жүрөбүз го. Өтө жакшы адамдар. Мына куда курбасындай, кудагый сырласындай деген осыдан калса керек. Кээде булай сыр чертсесиздерби? Чертсемиз го, эмне чертсебиз? Жогору төмөн жибереміз го аңгемени. Сиздин жолдоруңузга, кыздарыңызга осы кисидей бол дейтин тустар барбы бул кисилер? Айтам го, осы кишилердей бол, осулардан үлгү ал. Бири бириң менен жагы өздөрү айтып отур го энди. Татуу таттуу өмүр сүрүңдөр. Бири бириң айтканыңды иштеңдер, сыйлашкан жерде бак кайда барасың, тымакка барам дейт. Сонун тымак бар жерде бак болот, бакыттуу боласыңдар, көгөрүп өсүп өнөсүңдөр деп айтып отурабыз. Мен өзүм да жаңагы
28 жасымдан бастап намаз оқам. Аллаға шүкір. Алға шетінде ішкен емесім мен де. Медик жағын бітірген. Сөйтіп қызметкер болдық оғында. Тең-теңмен, тезек қабымен дегенде осы иманды отбасыларда құда қылады ғой бір-бірімен. Енді бұл кісілердің жалпы ағайын туыстармен ара қатынасы, мына құда-құдағилармен қарым-қатынасы қалай? Өте жақсы. Жаманшылығын мен өз басым көрмедім. Өте жақсы. Пәсі 50 жыл деген білесіз ғой. Жаңа немересінің барды одан кейін. Осы кісілер жақсы болып тартқаннан кейін қой үйшінен үйтіге үйік дейді ғой қазақтар. Сөйтіп ескіріп кетпесін деп мына қызын алып алдық қой. Бұл кісінің жағы 11 құда-құдағилардың бәрі түгел. Бәріміз жиналып бас қосып тұрамыз ғой енді жылына бір екі үш рет. Сонда кәдімгі бір қауым ел боламыз, бір бесердің адам боламыз. Енді өсіп өнген жандарымыз ғой бәрімізде. Құдайға шүкір. Құдайға шүкір. Алланың. Баяғыда кісіні досынан қарап танитын, қазір құдасынан қарап танимыз ғой. Иә, танисыз, сүйтесіз. Бәрекелді. 11 ұл қызынан құда-құдағи түгел болса, онда үлкен елге айналған деген осы шығар. Алла разы болсын сізге де, апа. Апа, сізде 4 ұл, 7 қыз ғой, иә? Бәрекелді. Енді қыздарының ішінен Бизадакке өзіңізден сұрайықшы. Біздің ата апамыздың 11 ұл қызының ынтымағы бірлігінің арқасында осындай отбасы болып тұрмыз деді. Енді сіз бауырларыңызбен қандай қарым қатынастасыз? Қазір бауырларыңыз жартысы қайда? Жақсы қарым қатынастамын. Ауыз біршілігіміз жақсы, ынтымақтымыз. Үлкен әпкем Ханзада жұмыста келе алмады. Одан кейінгі ағам Аманбай Түркістанда. Одан кейінгі ағам Сұлтанбай осы Алматыда тұрады. Сол үйден келген жеңгеміз отыр мына жақта. Жазира есімі. Одан кейін мен болып келем, екінші қыз үйдегі. Менен кейін інім Тұрғанбаев Түркістан Шымкент қаласында тұрып жатыр. Жұмыс бабымен ол да келе алмады. Тұрғанбайдан кейін інім Өмірбай қара шаңырақта қалды. Келініміз Дидар осы әке-шешемізді қарап отыр. Рахмет оларға. Одан кейінгі інімнен кейін Гүлсара деген сіңлім осы Алматыда тұрады. Күйеу баламыз Жомарт. Одан кейінгі сіңлім Сәуле осы жерде отыр міне. Күйеу баламыз Аслан осы Алматыда тұрады оларда. Гүлсара одан кейінгі Сәуле деген сіңлім, күйеу балам Аслан осы Алматыда тұрады оларда жұмыс істейді. Сәуледен кейін Бибігүл деген сіңлім бар, ол да жұмыста келе алмады. Мына жерде баласы отыр Айбар, күйеу баламыз Айдар, Алматыда тұрады оларда. Сіздің анадан алған үлгіңіз қандай? Мысалы, анамыздың бір-екі жақсы қасиеттерін естідік, өзіңіз қайталайсыз ба үйде? Анамыз сол кішкентайымыздан бізге сол еңбек етіңдер, оқыңдар деп үйретті. Әкеміз де сол адал болыңдар, біреудің ала-жібін аттамаңдар деп. Анам осы бірінші әріп үйреткен, А әріпін үйреткен анам болды. Журналға қарап, сол мектепке дейін әріпті үйретті. Сол әкем әрдайым айтып отыратын, оқыңдар, оқыңдар, біз мысалы қара жұмыс істеп отырып қалдық. Сендер білім алыңдар, сендердің замандарың деп. Сол сөзінің арқасында бәріміз білім алдық, бір-бір диплом алып, жұмыс істедік. Жұмыс істеп жатқандары бар, бәрі де жұмыс істеп жатыр, еңбек етіп жатыр. Сол еңбек еткеннің арқасында, адал еңбектерінің арқасында әрқайсысы бір-бір үйлі болып, әрбір отбасында өздері өмір сүріп жатыр, жақсы өмір сүріп жатыр. Алматыда көпшілігіміз Алматыда тұрамыз. Ауылда да сол 3-4 отырады. Сол Дүйсенкүл деген сіңлім тұрады ауылда. Інім, ағам, Тұрғанбай деген інім. 4 сол жақта, 7 осы Алматыда тұрамыз. Әкеміз сол оқы деп мектепке барғаннан оқыңдар, білім алыңдар деп әрдайым бірінші кезекте сол оқуды алға қоятын. Соның арқасында бәріміз білім алдық, еңбек етіп жатырмыз, жемісін жеп жатырмыз. Бірақ әйелдің, қыздың алғашқы міндеті ол жар болу, ана болу дейтін. Сондықтан тек сендер оқумен қалмай, мысалы тамақ істеу, үй шаруашылығымен де жақсы айналысыңдар. Ертең бізді ұятқа қалдырмаңдар дейтін. Мысалы соның арқасында анамыз оны бізге үй тәрбиесіне де тәрбиеледі. Тек оқумен ғана емес, еңбекке де баулып, соның арқасында бәріміз бір-бір үйдің келініміз. Үбірлі шүбірлі болып отырмыз. Сол ата-ананың тәрбиесі. Яғни болашағыңызды балашағыңызға реттеп қойды ғой. Кезінде еңбек еттім, мысалы мен де тұрмысқа шыққаннан кейін күйеуім бірінші кезекте бала тәрбиесімен айналысты дегенсін, мен бала тәрбиесімен көп отырып қалдым. Әке-шешем ешқашан да араласқан емес, сені оқытқан деп, сені таста деп, бірінші кезекте сол жаңағы үйдің берекесі болсын деп
сол әкешеміздің тәрбиесінің арқасында, мысалы, үйдің берекетті болған, қалап, сол күйіміздің айтқанын тыңдап, баламызды тәрбиелеп отырмыз. Жұмыстың бәрін қойыңыз, тек үйдің шаруасы. Бер үй шаруа, бала тәрбиесі. Ердің табысына қанағат етіп отырмыз. Әкеміз сол иманды, қанша жылдан бері намаз оқып жүр. Әкемде осы кейінгі жылдары маған сол сілтеп, намаз оқы қызым деп өзі бірінші жол көрсетті. Соның арқасында әкеміз тыңдап, имандылыққа да бет бұрдық. Өзімнің барған жерімде сондай иманды жер, иманды жер, бәрі де сондай намазға жығылған, намаз оқиды. Бірзам өзің барған жеріме де. Үйдің еркесі болып өстіңіз ғой енді. Бұл кісілердің жаңағы еңбекке баулығаны, білімге үйреткені жайды естідік. Енді еркелеткенде қалай бұл кісілер? Барлығы өз орнымен ғой. Еркелеткенде ең кішісі деп қатты еркелетіп те емес, орташа барлығы өз орнымен. Енді алдындағы аға әпкелерімізге еркелеп өстік қой. Енді әлі де сол үйреніп қалған еркелігіміз әлі басылған жоқ. Үлкен болсақ та, қазір өзіміз балалы болсақ та, сонда да әлі де жаңағы ата-анамызға, бірақ кіші сияқты болып тұрамыз, енді еркелеп тұрамыз бәрібір де. Мектеп табалдырығын аттамас бұрын сол 42 әріпті үйде мына ата-анамыз үйретіп, барлық 42 әріпті танып, біліп мектепке барғанбыз. Қазір де мысалы ата-анамыз мына қолда бірге тұратын аға жеңгеміздің ұл-қыздарын әлден жаңағы әріп танытып, үйретіп, білімге жаңағы құштарлықтарын оятып отыр. Яғни мектепке бармай жатып, біраз білімді беріп қояды. Мектепке бармай жатып, біз оқып, жазып, барлығын танып, біліп бардық. Қай қайсымыз болсақ та. Құдай қаласа, енді өзіңіздің ұлдарыңыздың біреуі елбасыдай болсын, Құдай қаласа. Рахмет. Отбасыларыңызға амандық тек жақсылық тілейміз, біздің арнаның атынан, жалпы елдің атынан осындай отбасы болғандарыңыз үшін, ата-апа, Алла разы болсын сіздерге, Құдай қаласа, ұлдарыңыздың тек қызығын көріңіздер. Ата, отбасыңызға Алланың нұры жауып, өзіңізге Алла разы болсын, Құдай қаласа. Сіздердей ақсақалдар көбейсін, Құдай қаласа. Ал ата, жақсы, сау болыңыз, Құдай қаласа. Батаңызға рахмет үлкен. Өніңдер, өзіңдер, рахмет. Жолдарың бола берсін. Рахмет ата, жақсы, сау болыңыз. Міне, бір тағы бір керемет шаңырақпен танысып шықтық. Тұтқабаевтардың әр ұрпағы елдің тұтқасына айналатын керемет ұрпақтан болсын. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы болатын, жақсы бағдарламаларда жолығайық. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.